<coughs> енді мен бірден айтайын сіздерге бұл есепті иә ә, сіздер түсіне шығара, шығарасыздар мен түсіндіріп жатқан не кезде неге өйткені мен сызбасын сызып дайындап беремін сызбасын түсінбеген бала шығаруы мүмкін емес иә көп оқушылара мысалы есепті оқысаң түсінбейсің мына жерде не айтып жатыр қалай ол сонда деп а б аб, ц а б д үшбұрыштары тең дейді то есть бұдан уже біз не нәрсені түсінеміз мына екі үшбұрыштың бір қыры ортақ екенін түсінуіміз керек ең бірінші нәрсе а ага, түсіндік окей дальше үшбұрыштары тең бір үшбұрыштар онда қалай сонда бір біріне жабысып қалған ба не деген сияқты ой келеді ғой иә yeah, жабысып қалған дальше а мен б тең дейді окей тең беллі болғаннан екейін а мен б тең болады және а б он сегізге тең окей дальше а д тоқсан градус дейді а значит а деген үшбұрыш бізде тік бұрышты үшбұрыш міне мынау а деген үшбұрыш егер цд алты болса міне цд мына жерде тұр абц және абыды жазықтықтарының деген кезде а деп біз не істейміз уже а значит олардың арасында не бар бұрыш бар екен қалай орналасқанын енді бізден сұрап жатыр екен так енді бұл есепті түсіну үшін әрине біз не істейміз бұның 3D сызбасына жүгінеміз то есть қалай орналасқанын түсінуіміз керек иә жалпы енді қарап көрейік бұл жерде <coughs> бізде мынау ә, үшбұрыш жазықтығы астындағы қалай жатыр екен ә, мінекей қараңыздар мынау а б үшбұрышы бір үстелдің үстінде жатқан сияқты бір жазықтықта ал а сомен кішкене не істеп жатыр былайдан жатыр жатыр деген сөз қалай көлбеп жатыр арасында бұрыш бар мінекей міне бізден сұрап жатқаны осы екі жазытықтың арасындағы бұрыш а д мынау тік бұрышты үш бұрыш міне тоқсан градус мына жер арасындағы бұрыш деген кезде қараңыздар екі жазықтықтың арасындағы бұрыш деген сөз мен сіздерге талай айтқанмын сол жазық екеуінің қиылысып тұрған сызық бар ғой а екі жақтан биіктік түсіреміз міне ce е деген ол биіктік de е ол да биіктік сол екі биіктіктің арасындағы бұрыш сол екі жазықтықтың арасындағы бұрышты береді бізге осыны есте сақтаңыздар бұл қиын есеп иә мойындаймын қазір ө, осы жүз жиырма есептің ішіндегі ең қиын есеп осы шығар келеді енді мен келмесе сіздердің миларыңызды ашыпаймын ғой сонымен яғни бізге керек қандай не екен бұл жерде мынау д е ц деген үшбұрыш екен ғой бізге ең керек нәрсе міне сызбасын түсіне алдыңыздар деп ойлаймын қалай орналасқандарын түсін, орналасқанын түсіне алдыңыздар деп ойлаймын онда есеп шығарайық сонымен бізде не берілген бізде мынау он бес мынау он бес так а б не а б он сегіз болса онда оның жартысы тоғыз ма онда мынау бізде әр биіктік әрі биссектриса әр медиана өйткені теңбейлі үш бұрыш әрі биіктік болады әр не болады так сонымен пифагор бойынша біз нені тау аламыз қазір с ені тауып ба 12 болады иә пифагор бойынш египет үшбұрышы болмаса так енді мынау бізде 90 градус мынау әрі тең бейлі қараңыздар мына адб қараңыздар мен қазір адб туралы сөйлесейін деп жатырмыз Ө, шығара алмасаңыз ешқандай да ренжімеңіз өйткені мына есепті 95% бес пайыз оқушы шығара алмайды ешқандай ренжімеңіз оған сонымен тоғыз демек менде мына а деген үшбұрышта абы ол не Абы ол гипотенуза иә гипотенуза тоғыз тоғыз 18 менде онда мына екі катет не болады X икс болады енді қараңыздар мынау қырық бес градус емес па иә мынау қырық бес градус неге өйткені тең беллі қырық бес қырық бес мына жер тоқсан енді мына жер бізде д е ол да биіктік болады иә мына жер тоқсан болады онда мынау да тоғыз болмай ма неге өйткені мына жер не бізге мына икстар керек емес енді мынаны бекер белгілеп қойдым мүлдем керек емес өйткені мына жерде қырық бес градус болады сәлеметсіз сонымен бізге не керек болды д керек еді тауып алдық мінекей с тауып алдық с да берілген ба Цыды берілген алтыға тең сонымен бізге керек үш қабырға шықты ма ц е деген үшбұрыштың шықты енді біз мына арасындағы бұрышты альфаны тауып ала аламыз не арқылы деген кезде бізге кім көмекке келеді бұл жерде косинустар теоремасы көмекке келеді сонымен кеттік косинустар теоремасы не дейді бізге мен не істеймін косинустар теоремасына с ны кім деп аламын алты деп аламын өйткені маған соған қарама қарсы жатқан бұрыш керек болып 6 квадрат, яғни 36. Кейін а квадрат қосу б квадрат ол 12 мен кім болады? 9 болады. Азайту 2 а б көбейтілген арасындағы бұрыштың косинусы. Осы жерге дейін түсіне алдыңыздар ма? Так, Енді біз не істейміз? 36-тан мына 81-ді 144-ті азайтамыз. Так. Мына жаққа өткіземіз. Минус 189 болады. Так, мына жақтан не болады? 18 көбейту 12 болады, мына жақта минус 18 көбейту 12 көбейтілген косинус альфа. Енді 189-ын аған бөлеміз. <coughs> так, минус 189, минус мен минус плюс бөкедеп. Так, 189-ды 189-ды -да. на 2-ге бөлейік. Так, бұл жерде енді қысқартатын сияқты. 9-ға қысқаратын көріп тұрмын қазір мен на 2-нің, үйткені, мынау бізде 21 болады, мынау 2 болады. Арқарай 12-мен қысқартуға болады. Сияқты 4 3 мынау 4 болады, мынау 7 болады. Сонымен мен есептің жауабы 8-ден 7. Шоқ аға деді. Кошшустарда қай қай қабырларды алдыңыз дейді. Так, енді косинустар теормасы үшбұрышпен кішкентай бұрышпен түсіндірейін иә бізде косинустар термасының формуласы қалай косинустар теоремасында мына екі мына бұрыш бар ғой главный мынау ғой осы бұрышқа байланысты анықталады жауап жауабын жаттап ала салу керек қой дейді қараңыздар косинустар теормасы не дейді c квадрат тең дейді а квадрат қосу b квадрат минус екі а б косинус альфа деп жатыр бізге енді мынау ц деген қабырғаны қалай анықтаймыз ол бізде мына бұрышқа альфаға қарсы жатқан қабырға енді бізге мына арасындағы екі жазықтың арасында бұрыш керек болып тұр ғой альфа соған қарсы жатқан қабырға кім алты вот алты сол үшін не болды бізде c квадрат болды осындай логикамен ала